Бірге мен Нұрдәулет, менің қасымда Әлихан досым. Амандасып кет. Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біздер, конечно, качать ететін ойын. В общем, качок боламыз. Содан мен бесінші кеше мен қазір 1000-дай болдым ба, сондай болдым ғой, иә, достар. Ал қазір қараңдар. Қандай болып кеткен? Ойбай, тамақтай. Морковь. Ой, бұл не болып кетті? Морковь. Сіздер де ойнасаңыз болады. Ойбай, Нұрдәулет, таси алам демейсіз. Мен Төртінші жаққа келсе, я бесті ашқан жоқпын. Достар, мына төртінші жақта досым да. Былай оң Мен де отқан шығармын. Отсаң қайтейін. Достар, сет ұстамай қалды. Қазір 1 минут, достар, 1 минут. Кеттік, достар. Соны осы кіріп кетеді өзіміз. Достар, кеттік. Оппана. Оппана. Оп. Wi-Fi істейтін жаққа келдім. Мяу, мяу деймін. Кім? А, Сіздер не лапшасын ба, не? 1000-ға жетпейсің. 2000-ға. Мынау бар, Екі есе ғой. Үш есе ма? Әлихан. Істемей жүр. Нені? Качок деді. Соны не кетті? Қатып кетті, я, жай жүріп кетті. Жай жүріп кетті де. Ой, енді жүрдім. Сен кім? Ага. Енді қандай мас? Мас свинья. Әлихан. Лапша. Мас мини лапша. Сенің атың Василий. Лапша деп. Лапша. Сусын маны. Ол емес қой. Мынау аның аты кім? Бабай. Е, бабай. Е, бабай, е. Тоқтам деп кетемін. Бәрін тасыдым ғой. Ойбай, ойыншық. Ойыншық. Е, сөйле сен, ол ойыншық емес. Просто мынау кішкентай болып көрініп тұр. Сен не не істеп Мынау төбесін. Ойыншық қой мынау. Мына бәрін тасып кетемін ғой мен. Мына тактың біреу тасып жатсақтың, қалай так тасып көрдім. Е, Кәлөк, бірінші жаққа келші. А, Нұрдәулет. Ту, қазір атын айта бермейші. Айтып кете беремін. Үйреніп кетемін. Нұрдәулет. Бірінші жаққа. Ей, трактор тасай аламын. Бірінші жаққа кел. Қақтып. Не болып жатыр? Ой, братчики. Қалайсың? Братчика. Оп. Я, кайф қоймағым. Мынаның біреуін, ой, sorry, I'm sorry. Мынаның бәрін. Мынаның бәрін. Сен уақыт. Екінші жақта ма? Екінші жақта. Ей, Кәлөк. Сен мынадан. О, Кәлөк дей бермеш. А, иә. Нұрдәулет, атты ғой сатын Нұрдәулет. Нұрдәулет. Ана қарашы, ана сен ойыншық қой да. Былай тұрмай ақ та өсіп кетеді ғой. Мынау не дейді? Чат дейді. Мынау менің Чат. Мынау менен екі есе үлкен ғой. Біле, бірақ мынау иә кішкентай болғанымен мынау үлкен менен. Чат деген ей, ол мынау иә 3000 ба, 4000 ба, сондай болғанда. Дөңгелек. Мынандай. Мынандай тасың ғой. Нұрдәулет. Мынаны қарасай. Бір талай зат тасып жатыр. Тез беремін анау. Қара, мынау ғой, мынау ғой. Ашылмай ма? Мынау дәу ғой менен жүре. Иә. Мынау ғой. Тасып кетемін ғой. Сон. Қазір үлкен ғой иә, қазір соны да тасып. Қара. Мен керек десең, оны алып жүре аламын ғой. Мен аяғым ана таста. Төртінші жаққа. Ойбай, ойыншық, ойыншық, таси алмайсың, таси алмайсың. О, хорош. Смело тасып беремін ғой мен. А, өліп алдың сен. Мен жағаласуым керек мынаған. Шуши. Шушини көтере аласың. Ай, деп жатырған. Шуши ма, шуши ма? Шуши. Мынаған, мынаған кедергі жасауым керек. Çok балапанға. Балапан. Кеттік, достар. Көп сөйлемей атуымыз керек. Достар, мен странкусты асыптым. Екі неге жеткесін өз видеоны аяқтаймын. Оп, біреуін аламын. Оп, біреуін, екеуін аламын. Ал. Кеше деген видео түсірдік қой. Соны қарады ма екен? Достар, Көрермендер. Қызытқанша көрермендер лайк басып, комментарий жазып, қонағды көп кетсін. Мен күн қиналып күнде видео түсіремін. Сіздер мені қолдамайсыздар. Мен Ай, сосын кім ба? күнде аз видео түсіремін. Көтере алмайтсың. Мен күнде видео түсіріп, соны тырысып жатып, сендер маған тіркелмей, лайк баспай жатсыңдар. Ойлаңдаршы. Мен де Лучше шыдамым лайк жоқ. басып жатқанша. Лайк басса, мен уже екінші сериясын шығарамын. Мен болса 100 лайк жинаңдаршы. Қанша? 100 мың емес. 100 мың емес, мен Ойнайтын. бір 100 подписчикке жетіп ойынды. Бірінші 100, ана 90 Ей, подписчик. 100. 90. А, 900, 900 подписчик жинап тастасын. Да? 900 емес. Бірде, одан Ой, айтайын да, 100 подписчик жинасын да, менде бірінші бір подписчик қояды. Достар, е? Е, жинау керек бұл. Достар, тіркелмей жатыр, көрдің ғой өзіңде. Ең үлкен кім көтере алады? Мен. Көтерші. Қайсыны? Ең үлкен. Бесінші жақ па? Ой, бұл хуя ой. Малыш. Малыш. 5 мыңға мынандай не зат қалды? Ишак. Мен алдап жіберіпті ау. Алдап жіберді. Үлкенді кім көтере алады? Бәлкім, сен көтере алмайтын шығарсың. Сыбырламаң десін. Кет, достар. Калюкті айта бермеші. Енді қалай ярам? Осыдан бір айтып қара, басын жарамын. Осыдан бір айтып қарасына. Аяғын сындырам. Аяқта екі, үшінші жақта. Ана бесінші жақта аштың ғой. Кім? Сен? Бір тұрып қойды да. Мынаның бәрін тасып кетті ғой, массыны лапша дейді. Массыны Лапша. Массыны ма, массыны. Та 1 миллион болсын, сол кезде энергиям 1 миллион болсын, содан кейін барып. 100 мыңнан береді ғой. Надо 100 мыңнан береді. Қосылып кетті мынаны. Аз он адам қарады. Жүзігі, жүзігі. 120 мың. Помидор. Кімнен ашы? Әсмә. Ә, бесінші жақтасы қойшы. Бесінші? Мхм. Бесінші жақ. Ашылып тұрса да. Е, сен ашып қарашы. Ашып тұрмын ғой бесінші жақ. Алтыншы жақты. Аша алмаймын. Ашып қарашы. Аштым деген құрсын, не болды? Ашық баршы, ашық баршы деп. Малышпын ғой мен маған. Аша алмаймын. Ашып кетсем мен малышпын. И, Ә? малыш. Не болды? Құттай аштым. Ашады. Ана үш, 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 ана үш, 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 ана үш, үш, үш. Ана үшеуін таса. Таси аламын ба? Таси аламын. Таси аламын. Екеуін таси. Кеттік, достар. Бірінші жаққа кеш. 10 минут болып кетті, достар. Қазір осымен видео аяқтаймыз. Үшінші жақ ол. Екінші жақ ол. Осыны видео аяқтау керек, достар. Мен, достар, кешке тағы да түнде видео түсіретін боламын. Сол видеоны қолдап, лайк басып, жазып отырыңыздар. Давайте, достар, пока пока. Жеттік екеуміз мынада. Давайте. Давай. Давай.